Со мынаки кош келдиңиздер баршаңыз. Алла Тагала баршамызга пайдалы билим берсин. Мына биздин оңтүстүктөгү сапарыбыз сиздер билген болсоңуздар жаз мезгили дегенден кийин барынча илим жайында айтууга шамамыз жеткенше тырысып жатırбыз. Өйткени жаштар телефондун кулу болуп бара жатır, TikTok'тун кулу болуп бара жатır. Жаштар телефондагы оюндардын кулу болуп бара жатır жана PlayStation'ın kulu olup bara jatır. Onun barlığı bosqa ketken, zaya ketken ömür bolat. Ertin bir yıl oyna, iki yıl oyna, tört yıl oyna, beş yıl oyna. Ertin sodan keyingi ketken artındagı beş yılına karasan, tek kana ökünüşmen karaysın, boldı. Ay, attegen ay, sol kezde okup alğandı. Beş yıl özümmen bir dey bala okup kelip atır de. Mine okup kelip atır. Bayağı da men Sarıagaş medresesine tüsken kezimde 2013 yılı. Таксиске отурдум бир таксиске. Сон мен такси салып кеп ана Жибек жол деген ба базар бар Сарыагашта унутуп калыптым азыр. Сол Жибек жол базарына отурдук ана медресеге карай кетип бара жатык. Ана Жигули деген 4 баланы 4 жакка шашылып кетейин деп турчу. Салдыр гүлдүр деген кезде бар го. Ойбай жайыда, ойбай жайыда деп отурдук. Сон мен айда куруп келатыр. Баурым медресеге кетсин ба дейт. Я медресеге атым. До конца окуш дейт маган айтат ана. Соңуна дейин окушуна медресен дейт да. Мен мынау Өкін әлі келтіре алмаймын дейді де өзегімді өртейді дейді де өкініші. Медресеге бала апарсам болды есіме түсіп кете береді дейді. Не болды? Осыдан 20 жыл бұрын оқығанбыз дейді біз. Бая 96-98-лерде оқыған екен бұлар. Сарыагаш медресесі жа жігітше. Сол оқыған едік дейді. Анау қиын, мынау қиын деп жа ауырдың үстімен жеңілдің астымен үйреніп қалған жаман ғой нәпсі бар ғой. Ананы сылтаураттым, мынаны сылтаураттым дейді. Сөйттім де Қипақ қипақ ауылда клубника егем деп кеттім дейді ғой. Клубника егем деп кеттім дейді, қайтып келем ғой. Содан барған жоқпын дейді медресеге. Мені қара дейді. Менімен бірге оқыған ана муфтиятта сол кезде бір наип муфти болып тұрған бір кісі бар, атын айтпай қояйын. Соны қара дейді да. Мені қара, оны қара дейді. Мен мынау 4 баллон шашылып қалайын деп жүрген машинамен жүрмін дейді да. Оларды үлкен машиналармен алып жүр. Ол машинаны қоя бер дейді. Алла қандай көтерді дейді да білім алған адамдарды. Олар соңына дейін тұрып берді дейді қараңыздар. Көрдіңіздер ма? Соңына дейін не істеді дейді? Тұрып берді. Бауырым басын істесе соңына дейін оқы деді маған айтты. Ол бір маған үлкен не болды? Мотивация болды. Көрдіңіз ба? Ол өзінің 20 жыл бұрынғы артқа кадрын айналдырып өкініп жатыр ана бауыр бар ғой ағамыз. Ол дұрыс айтып жатыр маған айтқан жақсы болды оның. Енді қараңыз. Егерде сіз сол ағамыз сияқты егерде өміріңді телефонмен, TikTokпен, PlayStationмен ставка тігумен көп қой бәлекет көп қазір бар ғой күнәнің түр түрі бар үлгере алмай жатырмыз күнәнің атын қойып атын қойып үлгере алмай жатырмық қой күнәнің дұрыс па сонымен өміріңді әлек қыла берсең бар ғой тура сол ағаның күнін кешесің ертең өкінгеннен басқа ештеңе өкінгенмен сенің өткенің қайтып келе ма өкінгенмен өткенің қайтып келмейді ғой тек өзіңнің бармағыңды тістеумен тістеумен өтесің болды Міне сондықтан құрметті жастар, Абай атамыз айтады. Жасымда ғылым бар деп ескермедім дейді. Көрдіңіз ба? Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жас кезінде білмей қаппын дейді де, оқу керек еді деп атыр. Жүре беріппін деп атыр. Енді ол кісі қатты жүрген жоқ қой біз сияқты. Былай оқыды ғой негізі. Жалпы айтып атыр ғой көрген түйген қазақтың баласынан. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім дейді. Ер жеткен соң түспеді уысыма. Үлкейіп кеткеннен кейін болды оқи алмайды екенсің дейді. Ілім ала алмайды екенсің дейді. Көрдіңіз ба? Үйлендің бітті ғой. Үйлену ілімнің апаты дейді. Үйлендің бала шаға анау не істеймін ананы не қыламын. Ой шаруа қайын жұрт шақырып жатыр. Ана жаққа фундамент құю керек. Жүгіріп кете бересің ар жаққа. Көрдіңіз ба? Ер жеткен соң түспеді уысыма дейді. Қолымды мезгілінен кештірмедім дейді. Баяғыда сермеу керек еді жас күнімде деп жатыр. Білімге баяғыда кіруім керек еді деп жатыр. Сондай өкініш сіздерде болып қалмасын деп біз сол білім туралы айтуға мәжбүр болып жатырмыз бауырлар. Болмаса тақырып көп айтатын қазір. Дұрыс па? Міне сол ілімді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям екі адамға ғана қызығып өмір сүріңдер деді. Екі адамға. Басқа ешкім жоқ қызығатын дүниеде. Ол қандай атақты болса да, ол қандай әдемі болса да, оның абыройы асқақтап тұрса да, екі адамға ғана қызық деді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Біріншісі, Алла кімге дүние берсе, соны Алланың жолында шығарып жарататын кісіге дейді.
Kündüz de, tündü de deydi. Sol adamga kızıksan bula, kalay? Rabbim, mine men de osunday dünya bersen, senin jolunda berir edim. Mağan da mine nemese, anau da berip atırga, men de bereyin maşallah dep solay kızıksan bula. Gördünüz ba? Anau degen kimdi tügendi ğalım kılıp atır eken go, oqıtıp atır eken go. Soğan bar mal dünyasını jumsap atır eken, men de bereyin dep. Bir ğalım çıkarayın, men de bir ğalımdı alıp alınız. Gördünüz ba? Sol adamga kızıksan bulat deydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ekincisi, Allah kimge bilim berse deydi. Sonu kündüz de, tünde de tarqatıp jürgen kisige kızıksanız bulat deydi. Eke adam, gördünüz ba? Ekeu de ne? Ekeu de so Allah yolunda kizmet jasap atkan adamdar deydi. Birincisi dünyası men, ekincisi adamdardın közün aşu men deydi. Mine jani aytat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey adamdar, ''Utlub el ilme minel mehdi ile lahdi'' dedi. ''İlimde dünyaya kelgenden bastap, kara kabirge kırk etkenge deyin, toktatpandar'' dedi. ''İlim aluda eşkaşan toktatpandar'' dedi. ''Toktattın sasıysın'' dedi. ''Toktağan su sasıgandığı siyahtı, turgan su sasıgandığı su sasık bitesin'' dedi. Gördünüz mü? Şimdi ana sıltau köp bizde. ''Men jümis deyim men.'' ''Oan, вообще kol temet men'' dedi. Ol ötirgen kime ol bar go? Ol ötirgen kime? Eger de jumysyndan bölek tağı da bir mıyakta jumys çıkıp atır sen bos waqtında aylığı bir 800 mıngdan eken dese bar go? Ne istew kerek oğan dese? Oğan türk tilin bilu kerek dese 3 aydın içinde türk tilin üyrenip alasın. Ana kosumşa jumys dep akşa tabu üçin. Kördiniz ba? A mına jaqta odan da kımbat bolgan närse tür ilim degen. Sonu üyrenbeysin de ma karañızdar. Sıltaudın Ahmar деген кісі болған. Ahmar деген тарихта Harun Rashid деген халифаның несі болған? Телехранитель болған, әскер басы. Harun Rashid танисыздар ма? Harun Rashid деген Аббасилер мемлекетінің халифасы болған. Өте үлкен әлемдегі империяның халифасы болған. Соның бұл телехранителі. Оққа қара. Сол ахранасы жаңа оққа қара. Қатты ілім алғысы келеді екен да. Өйткені ана патшаның сарайы, бұл сарайда тұр ғой, көріп тұр ғой, кімді кімді келе. Сарайға кірген ғалымдардың құрметін көрген кезде өзегі өртенеді екен ше. Іші жанады екен да. Не деген құрмет дейді? Мына жерде 24 сағат мен күзетіп тұрмын дейді ананы. Маған ондай құрмет жоқ қой дейді. Мынау не деген аналар орын беріп жіберіп, орнын патшаның қасына ғалым кірсе бар ғой, орнын беріп жіберіп отыр ғой, тағын дейді да, қарасай. Тағына ешкім отыра алмайды патшаның бар ғой. Басын кетіп қалады, басын. Мына жерге отырдың ба? Біттің ғой. Басын кетіп қалады. Бірақ ғалымдарды құрметтеп отырғызған кезде ғалымдар отырмайды да ғой тағына. Бірақ енді құрметтеп не істейді? Отырыңыз, жаңа төрге шығыңыз. Сол орынды беретін не деген мәртебе дейді ғой. Кисаи деген сол Harun Rashid-тің балаларын оқытатын грамматик ғалым бар тарихта, мынау араб тілі грамматикасын оқыған білет адамдар. Кисаи деген ғалым бар. Кисаи деген араб тілінің грамматикасын ішкен ең ұлы ғалым жер бетіндегі. Үш ғалымның біреуі тіл ғалымдарынан. Филолог болған. Сол сабақ беріп жүреді. Мына қарасаңызшы, білімге деген мына әскердің, жа ахмардың ғашықтығын қараңыз. Қол тимейді, мен жұмыста тұрмын ғой, мен сіменде тұрмын деп найзаны ұстап тұра берсе болады ғой. Жоқ. Алыстан ана не қамалдың есігінен кіреді ғой. Сол кіргеннен бастап жүгіреді екен алдына. Кисаидің алдына ше. Сөйтеді де грамматиканың сұрақтарын сұрап-сұрап алып алады екен ше. Патшаның сарайына кірем дегенге дейін неше метр бар? 150-100 метр ма? Кіргеннен бастап 100-150 метр ілім алады екен, сұрақтардың бәрін жауап-жауап алып алады екен да. Сөйтеді де дым білмеген адамсың есіктің алдында найзасын ұстап тұра қалады дейді. Шығады ғой анау жаңа Harun Rashid-тің балдарына сабақ берген ғой жаңа Кисаи деген ғалым. Содан шыққан кезде есік воротаның сыртына дейін қайтадан жаңағы сұрақтарына жауап ілім алып тұрады дейді ғой. Ана қараңыз. Ана Кисаи күнде келеді екен. Күнде алдынан шығады, кіреді, шығады, кіреді. Осылай ілім ала берген ғой. Қараңыздар. Осылайша 40 жыл ілім алған дейді анау. Ғалымдардан. Кірген ғалымға жабыса кетеді екен да. Сөйтіп бір күні Кисаи ауырады ғой жаңағы. Ғалым бар ғой, ауырады да. Бұл ауырғанда андай жұқпалы аурумен ауырады. Жұқпалы аурумен ауырғаннан кейін Harun Rashid айтады, балаларыма зиян тиіп кетпесін. Бір мықты шәкіртіңіз болса соны жіберсеңізші дейді да. Ана балама жұқ кетеді, баланың антивирусы аз деген сияқты иммунитеті. Сонымен бір неңді жіберсей дейді да өзің мықты шәкіртіңді дейді. Сөйтіп мынаның сіменде тұрмайтын күні бар ғой жаңағы.
Сименнен чыккан күнү Кисай чакырып алат экен. Энди мен оңума сен сабак бересиң деп айтат дейт. Ал Кисай же жаңа калды. Мына Ахмар деген тирехне тилге айтат дейт. Энди менин ордума сен сабак бересиң деп айтат дейт. Ойбай мен калай берем мен дейт. Мен окумаганмын го дейсе. Сен окуганда билимди бир керемет мәртебеге жеттиң деп айтат дейт уже. Билип тур да устазы ананын бираз мәртебеге жеткенин билип тур. Кисайдан билим алып жүргөн го. Аурат төсекте жатыр го Кисай. Сүйтөт деп айтат дейт. Мына грамматикадан мына эки жолду, өлең жолунан мына эки жолду, мынадан эки жолду, мына эки жолду бүгүн барып үйрөтөсүң деп айтат экенчи. Жа, осылай 8 нерсени жаттап жиберет. 4 илимден 2 кеуден 8 нерсени жаттап жиберет. Мынау барат, сарайга кирет, сименден чыккан адам го түндө. Сүйтүп патшанын баласына сабак берет экен. Осылай өмүр кайталана берет дейди. Ахмар, Ахмар. Тарихта тил илиминде еңбеги сиңген улуу ғалымга айналды дейди ошо. Телехрани тил бар го, окка кир. Ал не дейсиз ал? Мен колум тимейт деп айтасың ба? Бостан босқа телефон чыгып жумуста отура бересиң. Ал ахрана ма, ал басқа эмес. Уақыт өтсе болды анау. Осылай отырады көресің ғой енді. Өмірден үмітін үзіп тастаған, аяқты былай бүйтіп, аяқ бүйтіп қояды, жаңа бүйтіп отырады. Өйтіп істемесең, істеме. Сіменде тұрып та ілім алуға болады. Қазір мынау бар ғой, толып тұр мынаның ішінде. Ілім бар ғой мынаның ішінде. Ана бір ғалымға кеп шәкірті сұрақ қояды, білесің ғой. Сәл десем мынадай дәу ана ғалымның ше. Үстіне шапан киіп алған мынадай. Күн жанып тұр, оны несіне киіп алған білмеймін жа. Ғалым деп айтсын деген шығар енді. Сондайлар бар ғой жаздың күні шапан, дәу қалың шапан. Енді тасташы енді ол. Не керегі бар сонымен жаңағы бүйтіп тұрған кезде бір шәкірті келеді дейді. Ұстаз, осы ілім шарықта ма әлде құтыпта ма деп айтады дейді. Шарықта ма деген шығыста ма әлде құтыпта ма батыста ма деп жатыр ғой. Ұстаз, ілім шарықта ма құтыпта ма десе, ана ұстаз ойланып тұр, бір сұмдық жауап беріп шығарды, күтіп отырмыз бәріміз. Эй, балам, ілім YouTube-та дейді ғой ана. Не дейсі? Шарықта ма, құтыпта ма десе, ілім YouTube-та дейді. Міне, YouTube-та тұр енді ілім. Соны алу керек қой енді, көрдіңіз ба? Міне, сол ілім алуға айтайын дегенім, еш нәрсе кедергі емес адамның ілім алуына. Адамның ілім алуына еш нәрсе кедергі бола алмайды. Тіпті адамдардың құлдығы да кедергі бола алмайды. Бірақ біз құлдық заманда емеспіз. Бірақ құлдық та не бола алмайды? Кедергі бола алмайды. Анау кімдің қиссасын айтып жатырмыз? Ата ибн Аби Рабах деген табиғиның қиссасын айтып жатырмыз. Иә? Негір ғой, негір. Қара негір. Эфиопиядан сатылып келген құл болып, сатылып келіп Меккеге сатылып келген табиғин бұл. Бұл Меккеге келген кезде пайғамбарымыз дүниеден өтіп кеткен екен, сахабалар бар екен. Жаман қиналат қатты. Пайғамбарымызды көре алмадым деп. Сонда жаңа ата бір әйел кісі сатып алады бұны қожайын болып, жұмысқа жегеді ғой, құлдың бар ғой, құлдың құны жоқ. Мен сіздерге айтайын бар ғой, құлдың ешқандай құны болмаған. Құл деген тряпка болған әшейін бар ғой, мынадай тряпка. Бір кездер заманда бар ғой, біздің қазақ не үшін мына бабаларымыз қарындастарын, әпкелерін, аналарын қорғап соғыстарда өлді білесіздер ма? Не үшін өлді? Мына қызымызды ала берсек құрсын, құда болайық отыра берейік. Жоқ. Берген жоқ, өйткені қызың ертең кетсе ана жаққа, күң болып кетсе, ол әшей надай болады не. Ұстағанның қолында, тістегеннің аузында, кез келгеннің астында жатады ол. Болды, оның ешқандай құны жоқ, көрдің ба? Мынау келеді де бір өтіп кетеді үстінен, мынау келеді де үстінен бір өтіп кетеді, ешқандай құны қалмайды. Міне құл деген сондай нәрсе, күң деген де сондай нәрсе. Алла сақтасын енді ондай замандардан. Сонда жаңағы әйел кісінің қолына кіреді жұмысқа, жаңағы сатып алады ғой, қожайын болады. Қожайынға айтады ғой, қожайын, мен мынау кешке дейін істейтін жұмыстың бәрін әбетке дейін істеп тұрсайыншы дейді ше. Сосын түстен кейін мен босатасың ба дейді. Неге? Ілім алайыншы деп едім, сахабалар тірі кезде дейді де ана. Көрдіңіз ба? Құлдығың да тоса алмайды ғой ілімнен. Ешкім құл емес мына жерде, бірақ бос болсақ та ілім ала алмай жатырмыз біз. Сөйтеді де жаңағы қожайыны, ой машалла, давай ілім ал дейді ғой онда әйел кісі. Сөйтіп бұл кешке дейінгі істейтін жұмысты әбетке дейін істеп тастайды екен түске дейін. Сосын түстен кешке дейін ілім алады екен. Сосын түнде тик-токта жатады екен.
Жок, түндө Кудай менен кулчулук кылат деген жалгыз өзү калды. Көрдүңүз ба? Өмүрүн үчкө бөлүп алган да рахат. Абидке дейин жумуш иштейт, түштөн кийин илим алат, түндө Аллага арнайт экен. Жалгыз калат да өзү Раббысы менен. Сүйтүп, осылайша өмүр өтүп аткан кезде, ана кожайын айыл коркады бунунчу. Сүйтүп те айтады, кожайын айтады, ато, мен саган бир зулумдук кылган болмайын дейди. Сен илимге деген махабатыңды мен көрттүм. Allah жолунда азатсың дейді. Ал керек болатын болса. Құдай ұстай алмайды ғой. Ананың жүрегін клапандарын ашып жіберді ғой қарасай. Ол әйел білді ме? Ол әйел соны азат етіп атқан кезде білді ме? Ертең бүкіл дүниені аузына қаратқан ғалым болатын білді ме ана әйел? Білген жоқ қой ол. Көрдіңіз ба? Ато ибн Аби Рабах бүкіл дүниенің ұлы ұстазы болған. Дүниенің ал не дейсіз ал? Сахабалар тірі тұрған кезде фатуа беретін болған дейді. Не дейсіз ал? Сахабалар тұр, сахабалардан ілімді біреу бар ма? Жоқ қой, пайғамбардан тікелей алған адамдар олар. Сол сахабалар тірі тұрса да, ато келіп фатуа беретін болған дейді ал. Көрдіңіз бе? Сол жерден ажырағаннан бастап, Қағбаның жанын 20 жыл төсек қылған дейді. 20 жыл ілім алған дейді сахабалардың бәрі қайтыс болып кеткенге дейін. Ал керек болатынбыз. 3 жыл медресе оқыған кезде түтін шығып кетеді кәнде. 20 жыл түгел бар ғой. Папа мен оқын кемейді тасташ алып кет мені деп папаңа звондайсың бірден. Мына жақта қиналып жатыр мен Құран кірмей жатыр бас. Құран қақтан кіреді миыңның 80% TikTok-та жүрсе. Или жаңағы соткідегі ойындарда жүрсе. Көрдіңіз ба? 20 жыл бойы ілім алу, енді оған дейінгі жылдары бар. Осы 25-30 жыл алған ғой ілімді. Арысы берісі да. Сөйтіп енді ол кісі өмірін баяғыда 3-ке бөліп жүрді ғой. Дұрыс па? Енді өмірін нешеге бөлді дейді? 3-ке бөлді дейді тағы да. Енді әбетке дейін сабақ алады, түстен кейін сабақ береді, түнде қайтадан Раббысымен қалады дейді. Көрдіңіз ба? Күшті ма? Міне, өмірді бөліп алған күшті екен да осындай. Өмірді бөліп алсаң, уақыттарыңды жөндеп жөндеп алсаң, так, мен таң намаздан кейін, Құдай қаласа, ұйықтаймын деп, содан кейін. Или таң намазына вообще тұрмай ұйықтаймын. Сосын әбетте 11-ге таман тұрам, сасып, сосын бетуам жуам, әбет дайын тұрады, әбет пен таңғы асты қосып ішем, сөйтемде қайтадан пешінденген бір көзім ұйқы келіп атса, егер жалғастырып жібере салам, болмаса сотки шықылап, жаңа не қылам, көрдіңіз ба? Өміріңде вообще жүйе жоқ қой, қалай болса солай, пытыр-пытыр өмір сүріп атсың әйтеуір. Қалай болса солай, дым жүйе жоқ. Бір кішкентай мына бөліміне бір жақсылық істеп қалайын, білмей қалайын деген. Кіріп шықпайды басыңа, вообще кіріп шықпайды. Түркістанда мешіттен көп нәрсе жоқ. Мына оңтүстік Қазақстан білесіздер ма? 1000-ға жуық мешіті бар, жалғыз-ақ облыс Қазақстанда. 1000-ға жуық мешіті бар. Түркістан облысында, а? 1500 ба? 1500 дейді, ана керек болатын болса. Тағы қосайық па? 2000 дейікші, тағы 500 салынып отыр, Құдай қаласа. Мың жарым мешіті бар, жалғыз облыс мынау, Түркістан облысы, Шымкент, оңтүстік Қазақстан. А деп аттасаң болды, алдыңнан ұстаз шығады бұл жақта. Көрдіңіз ба? Сұрауы жаман болады оның. Сұрауы жаман болады. Бар ілім, ғалым иесінен, ілім иесінен сабақ алмадың ба? Алланың алдында не деп жауап бересің ертең? Не деп жауап бересің? Қолым тимет деп айтасың ба? Қолым тимет десең, ана пайғамбарларға жібереді. Қолы вообще тимеген пайғамбарларға жібереді. Дәуіт пайғамбарға жібереді. Вообще оның қол тимеген білесіздер ма? Постоянно шеберханада соғыста адамдарға уағыз айтып, вообще қол тимеген оның. Бірақ мен қолым тимейді деп жаттым ба, ілім алмай? Жоқ, жатқан жоқ қой. Білім алам десең, сені не істей алмайды, ешкім жолыңа тосқауыл болады. Ато сол жаңа Ато ибн Аби Рабах сондай ғалымдық мәртебеге жетті. Құдайдың құдіретін қараңыздар. Алла ғалымдарды қалай көтергенін қараңыздар қазір ілім иелерін. Қараңыздар, қажылыққа келеді ғой әлемнің күллі жеріне мұсылмандар келмей ма? Қағбаға келсе, ато фатуа беріп отырады дейді Қағбаң жанында. Бүкіл, яғни білім беріп отырады да, келген әлемнің шар тарапынан келген мұсылмандарға ілім беріп отырады екен. Ананың алдындағы кезек бар ғой, очеред адам айта алмайды дейді ғой. Не деген очеред ананың алдында адамдар? Құдайдың құдіреті, өзінің Құдай ғалымның мәртебесін көрсеткісі келді бітті ғой. Бұның алдына Сүлейман ибн Абдулмәлік деген халифа қажылыққа келеді ғой. Умауилер деген мемлекеттің халифасы анау.
92 жыл ислам әлемін билеген Умауилер мемлекеті бар. Соның халифасы. Бұл халифалығы әлемнің 4-тен 3-і болған бұның халифалығы ше. Мына шетіп, мына Түркістан, Шымкент өңірі, Бұқара, Самарқан, Қытайға дейін, бәрі Ауғанстан, бәрі кетіп қалған. Мына шеті шығыс жақ. Батыс жағы Атлант мұхитына тірелген. Португалия, Испания, Марокко, Мавритания, Ливия, Алжир, Мысыр, Тунис. Не бар? Судан, бәрі. Осының бәрлігі сол халифаның қолының астында екен да. Қараңыз, ал сол келе жатыр ғой енді. Біле бер енді ол қандай. Кішкентай 2 миллион халқы бар президенттің өзі ойбай. Ұстай алмайсың ғой оны. Анау бәленбай миллионның басшысы келе жатыр. Ал келе жатыр қызық басталады. Сөйтіп келе жатады да бұл бір қажылықтың рәсімінен қателесет бұлар ше. Көрдіңіз ба? Не істейміз енді деген кезде Меккеде кім бізге не алып тұрмыз? Ато ибн Аби Рабах сол фатуа береді дейді сендерге. А? Жаңа қара негір бар ғой. Сол фатуа береді дейді сендерге. Барса алдында адам деген қырғын дейді ананың. О жерде тұр ғой бәрі. Сонымен бұл да келді халифа. О жерде тұр дейді. Халифа о жерде тұр дейді. Сон баласы тұр деді ғой. Әке жотамыз о жерде тұрып қой деп. Өмірде о жерде тұрмағанбыз ғой біз. Десе балам аузың жап дейді, үндеме өшер тұра бер. Тыныш тұр, қазір біз очередь барсақ дейді. Бар кет бар, очередьмен келесің деп айтады дейді ана ғалым ше. Кімсің сен? Адамдардың хақысын басып-басып келіп, алдына шығып кетеді. Кімсің? Аналардың бәріне айы қарап тұр ма не? Кезегің келгенде келесің деп, қазір бүкіл халықтың алдында бізді шарманда қылады дейді анау. Көрдіңіз ба? Сондықтан үндеме очередьте тұра берейік дейді баласына. Сол айтады бала, балам көрдің ба дейді. Алла іліммен құлдардың дәрежесін сондай көтерді дейді. Патшаларды кезекке тұрғызып қойды дейді анаға. Мынау баяғыда қара құл еді дейді Меккеге сатылып келген бір қожайыны. Бүгін қара ол кім мен кіммін дейді. Алла білім берген адамның мәртебесін көтерді дейді. Билік берілсе де менің мәртебем оның алдында жете алмайды дейді анаға. Көрдіңіз ба? Өйткені Алла Құранда «Ярфаиллаху ләзіна аману менкум». وَالَّذ۪ينَ اُوتُ الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ дейді. Аллах сіздердің араларыңыздағы иман келтірген және ілім берілген кісілердің мәртебесін биік қылып көтеріп қояды деген дейді. Ана қараңыздар. Ғалымдардың мәртебесі қандай болады? Биік болады. Сіз түсіргіңіз келсе де түсіре алмайсыз. Көре алмай, өтің жарылып атса да түсіре алмайсыз. Өйткені Құдай көтеріп қойған ол. Жарылып кет, көре алмай. Құдай көтеріп қойды. Оны ешкім түсіре алмайды. Өзі түсетін уақыты келеді. Егер де ол тәкаппарланып картошкин жаратын болса. Құдай ол кезде оны жермен жексен қылып түсіре салады әшейін. Көрдіңіз ба? Ілім бұл неге құрылмайды? Тәкаппарлыққа құрылмайды.